Бейсенбігіні облыстық мәслихаттың 35-ші сессиясы өтті. Алқалы жиында аймақ башысы Құмар Ақсақалов жарты жылдықты қорытындылады. Соңғы 6 ай ішінде өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуында оң динамика байқалады. Маңызды деген барлық бағыттарда өсім бар, деді әкім. Инвестициялар көлемі 14.4%-ке өсімен 88 миллиард теңгені құрады. Өнеркәсіп және ауыл шаруашылығы саларында дайын өнім шығару деңгейі 3.6%-ке және 2.2%-ке жоғарылады. Соңғы 2 жылда экспорт 25%-ке ұлғайды, ал импорт 18%-ке қысқарды. Құмар Ақсақалов баяндамасында агроөнеркәсіптік кешенге ерекше тоқталды. Биыл біздің диқандар 4,2 миллион гектар танапқа дән сіңірген. 2019-да теріскей жаңа жоба солтүстік соясы бағдарламасын жүзеге асырып жатыр. 20 тысяч гектаров мы посеяли. 20 мың гектар алқапқа соя ектік. 2020 жылы оның аумағын 150 мың гектарға жеткізбекшіміз. Бұл дақыл бидайға қарағанда 2 есе көп пайда келеді. Себебі сояның 1 тоннасы нарықта 150 мың теңге тұрады. Жерді жұмыс істейтін шаруашылықтарға беру керектігін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жақында үкіметтің кеңейтілген отырысында айтты, емес пе? Танаптарын дұрыс пайдаланбайтын шаруашылықтар бізде де баршылық. Олар алқапты тыңайтпайды, күтім жасамайды, сәйкесінше күзді аз өнім алады. Хочу привести пример. Есть Қызылжар аудандағы Шағала агро мен Крахмал агро серіктестіктерін мысал ретінде алайық. Әр қайсының қарамағында 7000 гектардан астам жер бар. Алайда Шағала агро 1 гектардан 35 центнер өнім алады. Ал Крахмал агродағы шығымдылық 33%-ке кем. Салдарынан бұл шаруашылықтағы жұмысшылардың жалақысы да 2 есе аз. Құмар Ақсақалов мұндай шаруашылықтардан жердің тартылып алынатындығын қадап айтты. Мысал үшін соңғы 3 жылда 660 мың гектардай аумақ мемлекет меншігіне қайтарылған. Қарқынды дамып келе жатқан тағы бір бағыт бұл мал шаруашылығы. Жыл аяқталғанша ет пен сүт өндірісін 2, ал жұмыртқа өндірісін 5%-ға арттыруды межелеп отырмыз. Биыл барлығы 2300 бас ірі қараға шақталған 4 сүт тауарлық ферма салынады. Біреуін аграрий Еркебұлан Мамбетов іске қоспақшы. Алайда кәсіпкер білікті сала мамандарының тап шылығын алға тартып отыр. Агроном, инженер, механик, специалистар керек. Молочно-товарная ферма салуат қасын, осы за техния, ветеринария мамандықтар қажет болып тұр. Оларға мне үй мәселелерін подъемный шешуге даярмыз. Ал өнеркәсіпте соңғы 6 айда 3,5%-дық өсім байқалады. Бұл салада тындырылып жатқан қыруар шаруаның жемісі, дейді Құмар Ақсақалов. Мысалдар жетерлік. Биыл Петропавл ауыр машина жасау зауыты 4,5, ал Киров атындағы зауыт 2,2 миллиард теңгеге жаңғыртылуда. Сырымбетте қалайы өндірілетін болады. Ал Радуга серіктестігі жақында сабын шығаратын Қазақстандағы жалғыз фабриканы іске қоспақшы. Бұқараның көкейін тескен бір түйткіл бар. Бұл баспана мәселесі. Соңғы 3 жылда халық игілігіне берілген үйлердің санын біз 2 есеге арттырған екенбіз. Биыл Құмар Ақсақаловтың айтуынша 2240 пәтерді қолданысқа беру жоспарда. Нәтижесінде 8300 теріскейлік, оның ішінде 126 көпбалалы отбасы қоныс тойын тойлайды. 7-20-25 бағдарламасы бойынша 851 пәтер тапсырылмақ. Жол салу мен жөндеу, халықты ауызсумен қамту бағытында да қыруар іс тындырылып жатыр. Выделено 37 миллиард теңге. Биыл 37 миллиард теңге бөліп, өңірдегі автомобиль жолдарының 705 шақырымын жөндеп жатырмыз. Ал ауылдағы ағайынды сапалы ауызсумен қамтуға 9,1 миллиард бағытталды. Бұл үлкен қаражат. Өткен жылмен салыстырғанда 40%-ға артық. Осының арқасында 32 елді мекенге тіршілік нәрін тартамыз. Нәтижесінде 26,5 мың жерлесімізге таза су жетеді. Мұның бәрі тұрғындардың тұрмыс сапасын арттыру мақсатында жасалып жатыр ғой. Бұл үшін әрине денсаулық сақтау мен білім беру салаларында жетілдіру керек. Бүгінде емханаларда ұзын сонар кезек, тар бейінді дәрігерлер жетіспейді. Аймақ басшысы биыл өлкеге 169 ақ халаттының келетіндігін айтты. Ал жаңа заманауи қондырғыларды сатып алуға өңір қазынасынан бақандай 3 миллиард теңге бөлінген. Қазірдің өзінде 1 миллиардқа компьютерлік томограф, сандық маммограф, ультрадыбыстық зерттеу аппараты мен магниттік резонанстық томограф алынған. Ал білім беру саласы үстіміздегі жылы қомақты қаржы 60 миллиард теңге бағытталмақ. Бұл өңір бюджетінің 30%-ы. На капитальный ремонт наших школ 12 раз больше средств.
Биыл мектептерге күрделі жөндеу жасауға өткен жылмен салыстырғанда 12 есе артық ақша. Нақтырақ айтсақ, 5,5 миллиард теңге бағыттадық. 48 қалалық, 94 ауылдық білім ұясы жөндеу көредік. Шаһардағы мектептерде 3 ауысымды оқу түйткілі өзекті тұр. Мәселені шешу үшін Петропавлда 2 жаңа оқу ошағы салынып жатыр. Береке ықшамаудандағы нысан 42-тің бірі балғындарға есігін айқара ашпақ. Одан бөлек тағы бір ғимараттың құрылысы жақында басталады. Осы орайда айта кетейін, биыл Бескөлде бір мектеп, екеуі Тайынша ауданында бой көтереді. Қоғамның әлжуаз топтары да назарда. Бүгінге дейін 4000 теріскейлік отбасы атаулы әлеуметтік көмек алған. 1000-нан астамы аз қамтылған жанұялар. Жергілікті билік оларға 935 миллион теңгенің материалдық жәрдемін көрсеткен. Жуғарада аутист балғындарды тәрбиелеп отырған ата-аналардың мәселесі де шешіледі. Асыл мирас қорының бас болуымен Петропавлда аутизм дертіне шалдыққан бүлдіршіндерге арналған оңалту орталығы ашылады. Өз жұмысын ол 42-тің бірі бастамақ. Жыл соңына дейін осындай тағы 3 орталық ашылады, деді аймақ басшысы. Аптада өңірге жұмыс сапарымен ақшының Қазақстандағы төтенші және өкілетті елшісі келді. Жұма күні ол аймақ басшысы Құмар Ақсақаловпен кездесті. Жиында екі ел арасындағы әріптестік жайы талқыланды. Уильям Мозер ақшының Қазақстандағы елшісі болып, наурыз айында ғана тағайындалды. Бұл оның солтүстік Қазақстанға алғашқы рет келуі. Мейманды өлкеміздің шырайлы табиғаты, әсіресе қалың ормандары таңдай қақтырыпты. Облыс әкімімен кездесу мен үшін үлкен мәртебе. Айтарым, бұл өлке мені қатты қызықтырды. Жасыл желектің көптігінен ауа мұнда ерекше таза. Кеше қаланы аралап, қыдырып қайттым. Петропавлдың архитектурасы тартымды екен. Әсіресе бұрынғы көпестердің үйлері ұнады. Енді маңызды мәселелерді талқылар шақ. АқШ пен солтүстік Қазақстан қоян қолтық жұмыс жасай алатын басты сала әрине ауыл шаруашылығы. Бастама бар, биыл жергілікті Bio Operations зауыты Америкаға құрғақ бидай кілегейін экспорттай бастады. Бірақ әріптестік шеңберін одан әрі кеңейтуге болады, деді облыс әкімі. Мәселен, американдық техникаға жергілікті шаруалар тарапынан сұраныс жоғары. Свыше 20 лет John Deere работает. John Deere компаниясымен 20 жыл бойы тығыз жұмыс жасап келеміз. Осы маркалы тракторлар, комбайндар мен себу кешендері біздің алқаптарда жұмыс істейді. Техниканың сапасы жоғары. Бір жыл бойы үздіксіз жүргізілген келіссөздердің нәтижесінде жуырда немістің класс компаниясы Петропавлда техника жинайтын зауыт ашады. John Deere де шаһарымызда осындай кәсіпорын ашса жақсы болар еді. Біз барлық жағдайларды жасап береміз. Құмар Ақсақалов аймақта жылына 5 миллион тоннадай астықтың өндірілетінін айтты. Сөзінше, бұдан да көп өнім алуға мүмкіншілік бар, жеріміз құнарлы. Алайда тың технологиялар мен білікті мамандар қажет. Осы бағытта да бірлесе жұмыс жасап, тәжірибе алмассақ деген бұйым тайтастады облыс әкімі. Қазірдің өзінде Қазақстанда бірқатар американдық компаниялар жұмыс істейді. Алпауыт елдің өзге де инвесторлары бізге қаржы құйып, еңбек етуге дайын екен. Бастысы жағдай жасалса болғаны. Северная Дакота, о, Казахстан. Біздегі солтүстік Дакота штатындағы климат солтүстік Қазақстандықымен ұқсас. Біз қолайсыз ауа райына қарамастан қалай мол өнім алу керектігін білеміз. Американдық фирмалардың жергілікті фирмалармен бірлесе жұмыс істеу үшін арнайы бағдарлама жасау қажет деп ойлаймын. Мәселен, астықты қажетті көлемде өсіру үшін біздің инвесторларға қаржылай тұрғыда көмек көрсетсеңіздер деген тілек бар. Тағы ел заңнамасына бірқатар өзгерістер енгізу керек. Уильям Мозердің сөзінше, бұл ұзақ уақытты талап ететін үрдіс, бірақ нәтиже қос тараптың да көңілінен шығары сөзсіз. Бұл шаһардағы нөмір 40-шы орта мектеп. Білім ошағында сөйлеуі мен жазуында кідіріс бар, даун синдромына шалдыққан және аутист балғындарға арналған инклюзивтік орталық бар. Қазір мұнда 20 бала қосымша білім алады. Аптасына 2 рет олармен психолог, дефектолог және логопед мамандар жұмыс істейді. Бұл кабинетті ашуға Америка Құрама Штаттарының Қазақстандағы елшілігі грант бөліп қаржы құйыпты. Уильям Мозер орталықтың жұмысымен танысты, тәрбиеленушілермен де тілдесті. Куда приплыл корабль? Дети, куда приплыл наш корабль? На остров. На остров. Елшінің сөзінше, Америкада ерекше балаларға қатты көңіл бөлінеді. Олардың әрқайсысы сапалы, мүмкіндігіне қарай білім алуға құқылы. Тағы да гранттар бөліп, осы сынды орталықтардың санын көбейтсе қалай болады? Облыс әкімдігі тарапынан Уильям Мозерге осындай ұсыныс түсті. Елші бұл бағыттағы жұмысты жалғастыруға дайын екендігін жеткізді.
Димаш Құдайбергеновтың 4 жыл бұрынғы ерлігін қайталады. Теріскей тумасы жестаңда әнші Әділхан Макин Беларусь елінде өткен Славян базары 2019 фестивалінде топ жарды. 24 жастағы жерлесіміз байқаудың гран-при егері атанды. Осылайша қазақ өнерін дүйім жұртқа паш етті, көпшіліктің жүрегін жаулады. Дарында ұлды жеңісімен облыс әкімі Құмар Ақсақалов құттықтады. Біздің облысымыз, өздеріңіз білесіндер, тарихи, мәдени тұлғаларға бай облыс. Соңғы жылдардағы Ермек Серкебаев сияқты ағамызды айтар едім. Мінекей осы тұлғалардың жолын жалғастырып келе жатқан жас ұрпақтар да бар. Мінекей бүгінде Әділхан өте жоғары халықаралық конкурске қатысып гран-при алғанына бізде солтүстік қазақстандарға ғана емес, бүкіл қазақ еліне үлкен бір қуаныш. Құттықтау сөзден соң аймақ басшысы Әділханға құрмет грамотасын табыс етті. Әншінің ұстасы да назарсыз қалмады. Білген түйгенін үйретіп, жеңіске жетуге күш салған Янис Кайсиди облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Айта кетейік, Славян базары ірі халықаралық байқау, оған жыл сайын 20-ға жуық елдің әншілері қатысады. Бұл додада қазақстандық өнерпаздар екінші мәрте гран-при еншілеп отыр. Осыдан 4 жыл бұрын қазіргі мега жұлдыз Димаш Құдайбергенов бас жүлдені қанжығасына байлаған еді. Енді міне Димаштың ерлігін Әділхан қайталап топ жарды. Бұл барша қазақ елі үшін үлкен қуаныш. Мені қолдап жатқандарыңызға мында бір рахмет. Бұл бастамасы болсын, әлі бір талай жетістіктерге жетеміз деп ойлаймын. Алдағы жоспарым енді Құдай қаласа әндер жазамыз, репертуармен жұмыс істейміз, өте мұқият қадағалап бәрін клип түсіреміз Алла қаласа. Таланты жас осыған дейін де түрлі сайыстарға қатысып, мамандардың жоғары бағасына ие болды. Мәселен, ол былтыр X-Factor телевизиялық жобасының финалына жетті. Мұның бәрі төккен тердің, тынымсыз дайындықтың жемісі. Әділхан Макин обладает прекрасными голосами. Әділхан Макиннің дауысы ерекше. Ол кең вокалды диапазон иесі. Жоғары және төмен ноталы әндерді шеберлікпен орындай алады. Осы талантының арқасында әлі талай биік белестерді бағындыратынына сенімдімін. Айта кетейік, Әділхан Макин жуырда жаңа туындысын жазып, өнер сүйер қауымға ұсынбақшы, бірақ қандай ән екені белгісіз. Оны әнші жігіт құпия қалдырды. Көпшілікті толғандыратын статистика. Жыл басталғалы солтүстік Қазақстандағы инфляция 2,6% құрады. Азық-түлік шамамен 5% қымбаттаған. Кейбір көкөніс түрлерінің де бағасы өсті. Мәселен, пиясының құны бақандай 70,7, сәбіздікі 39,6, сарымсақтықы 20,4, қызылшанікі 10,2, қырыққабаттікі 5,1, ал картоптікі 17,5% артқан. Алайда қияр 42,4%, қызанақ 21,4%, және тәтті бұрыш 3,6% арзандады. Жас жемістер 3,4% қымбаттады. Олардың ішіне банан 22,2%, жүзім 14%, алмұрт 8,2% өсті. Сонымен қатар апельсин 8,9%, алма 6% арзандады. Ал ұн болса соңғы жарты жылда 20,7%, күріш 9, макарон өнімдері болса 3%. Қымбаттапты. Сүт өнімдерінің бағасы 5,3, ал еттікі 3,5% жоғарылаған. Қанттың құны 1,5% өсіпті. Ал жұмыртқа болса керісінше 3,6% арзандаған. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы қызметтерінің тарифтерінде де төмендеу байқалады. Мәселен, соңғы 6 айдың ішінде суық су 9,2, электроэнергиясы 6,8, қоқыс шығару 5,2, кәріз жүйесі 3,7, ал газ бен қамту 1,6% арзандаған. Ал бірінші жартыжылдықта өңірдің негізгі капиталына шамамен 88 миллиард теңгенің инвестициясы құйылды. Бөлшек сауда көлемі 3,2% артқан. Ең төменгі күнкөріс деңгейі маусымда 28,046 теңгені құрады. Мамырмен салыстырғанда бұл 7% артық. Ал демографиялық ахуал алғандай. Қаңтар мен маусым айлары аралығында өңірге 2800-ден астам адам көшіп келген екен. 2,5 мыңы еліміздің өзге өңірлерінен, 230-ы ТМД елдерінен, ал 30 тұрғын ақыр және Германия. Германиядан қоныс аударыпты.
Маусымның бірінен баста бюджеттік сала қызметкерлерінің жалақысы 30%-ке дейін артқаны баршаға аян. Бұл оң өзгерісті медицина өкілдерде сезініп үлгерді. Терапевт Самира Нуркеева қазір кезекті пациентін қабылдап жатыр. Ақалатты айлығының артқанына дән риза. Это очень положительный момент. Хорошая мотивация. Меніңше бұл өте дұрыс шешім, себебі жоғары еңбекақы бізге мотивация береді. Жұмысымыз ауыр, үлкен жауапкершілікті талап ететіні мәлім. Жаңа жалақымды алып үлгердім, сома қуантпай қоймады. Бұрын солтүстік қазақстандық дәрігер орташа есеппен 114 000 теңге алатын болса, енді айлық 142 000-ды құрайды. Жалақы өсімі ақ халаттылардың материалдық жағдайын жақсартып қана қоймай, тағы бір маңызды мәселе – маман жетіспеушілігін шешеді, дейді Самира Нұркеева. Өйткені ол түске дейін учаскелік терапевт, ал түстен кейін эндокринолог ретінде қабылдау жүргізеді екен. Бұған себеп дәрігер тапшылығы. На моем участке 1800 человек. Менің учаскемде 1800 адам бар, күнделікті 5 сағат қабылдау жүргізем. Кейін шақыртулар бойынша жұмыс істейм. Емханаларда бір емес бірнеше аумақтағы тұрғындарға қызмет көрсететін дәрігерлер баршылық, эндокринологтарда тапшы. Сол себепті тиісті 3 сағатты қабылдаудың орнына қосымша тағы 1-1,5 сағат жұмыс істейм. Сондықтан жас мамандар бізге ауадай қажет. Яғни кадрлық дефицитті жою аурухана мен емханалардағы ұзын-сонар кезекті қысқартып қана қоймай, дәрігерлерге артылатын жүктемені де әжептәуір азайтуы тиіс. Терапевт, эндокринолог, анестезиолог, реаниматолог, онколог, хирург, аллерголог пен пульмонолог. Осы және тағы да бір шама тәрбиенді мамандардың саны өңірде саусақ пен санарлық. Кейбірі тіпті жоқ. Бүгін таңда біздің облысымызда 271 дәрігер жетіспеушілігін байқалады. Осы таңда министрлік шешумен бүкіл медициналық оқу ұйымдарын бітіп атқан студенттер 3 жылға отработка жасалатын болады. Осы жылда біздің облысымызға 169 дәрігерлер келетін болады. Оның ішінен 87 дәрігер ауыл мекемелеріне келіп жұмыс істейтін болады. Бұл себептегі біріншіден үлкен бір акиматтың көмегі 1,5 миллион көмек беріледі. Бірақ жалақыны көтеру, көтермақы беру мәселені түпкілікті шешпейді. Ақалатыларды өңірде ұстап қалу үшін басқа да жағдайлар жасалу қажет. Сондықтан теріскейге келген әр мамандық қызметтік баспанамен қамту мықтап қолға алынған. Одан өзге әр жас дәрігердің жеңілдетілген шарттар бойынша несие рәсімдеу мүмкіндігі де бар. Ол олма биыл солтүстік Қазақстан облысының әкімдігі 78 ақалатыны еліміздің үздік жоғарғы оқу орындарында резидентурада оқыту үшін қаражат бөлген. Таршеңберлі мамандық алған соң, олар өңірге қайтып келіп, қызмет етуі тиіс болады. Жүзден жүйрік мыңнан тұлпарлардың сайысы бейсенбі күні дәстүрлі ақ бидай жазғы спартакиадасы өз жалауын желбіретті. Биыл ауқымды шара Мағжан Жұмабаев ауданының орталығында өтті. Жарысқа 2500-ден аса спортшы жиылды. Баскетбол, волейбол, гірготүру мен бокс соңғысына көрермен көп жиылды. Себебі бірнеше сағатқа жалғасқан кездесулер бірінен бірі өтеді. Былғары қолғап шеберлеріне азды емес көпті емес 9 минут уақыт берілген. 3 раундта олар мықтылықтарын дәлелдеп үлгеруі қажет. Қазір шаршалаңда ақжарлық ақан Дайыркен мен есілді Карман Абулғазин. Қош жігіттің арасындағы тартыс ешкімді бейжай қалдырмады. Жанкүйер болып келгендердің барлығы жан-жақтан өз ақыл кеңестерін беріп жатыр. Көрсетілген қолдау көмекті өсті ме, әлде айла тәсілін асыра білді ме, ұпайлар бойынша 22 жастағы Арман жеңіске жетті. Сапернигім былай айтсақ ауыр мықты, но бұл өзім тренировка жасағаннан мен ұттым. Сапернигім просто қалай түсіндірем, қисық ұрады, дзю ұрмайды, сол үшін ауыр болды істеуге. Қызықты әрі тартысты жұдырықтасу Ақжар ауданының намысын қорғап келген Бағдәулет Дәлехан мен жамбылдық Данияр Алдамасовтың арасында да болды. Соңғысы рингке 2016-дан бері шықпапты. Арқасын жарақаттап жарыстардан шеттетіліп қалған спортшының шаршы алаңды сағынғаны көрініп ақ тұр. Былғары қолғап шебері қарсыласын бар жоғы 1,5 минуттың ішінде жеңіп жартылай финалға жолдама алды. Сегодня у меня вообще не должно было в списке быть. Мен шаршаланға ертең шығуым керек едім, бірақ бүгін аяқ астынан өнер көрсеттім. Денемді де қыздырып жаттығу жасағаным жоқ, сондықтан бар ойым тез жеңіске жету болды. Өзімді қорғаныста ұстадым, қарсыласымның бет тұсы ашылғанын пайдаланып соққы жасадым, кездесу оңай болды деп айта алмайым.
Жарысқа қатысуға 40 жұп өтініш білдіріп, талайда олардың кейбірі рингке шықпай қалды. Сөйтіп жартылай финалға жолдамалатындар 8 салмақ дәрежесі бойынша 72 боксшының арасында іріктелді. Ал баскетболға болса, тек 8 ауданның құрамалары қатысуда. Төрешілердің сөзінше жыл сайын фавориттердің тізімі өзгеріп отырады. Сәйкесінше биыл мына ұжым жеңіске жетеді деп бәс тігу әлі ерте. Баскетболдан жартылай финалға 8 команда шықты. Олардың 4-уі қыздар, 4-уі жігіттерден құралған ұжымдар. Әзірліктері байқалып тұр. Ғабит Мүсіреп ауданының өкілдері мықты. Қызыл жарлықтарды да атап өтуге болады. Жастардан тұратын жаңа команда жасақталыпты. Қалаға жақын орналасқандықтан олар шаһарлықтармен бәсекеге түсіп, сөйтіп шыңдалып келеді. Бірақ бірінші орынды кімнің алатынын соңғы күнге дейін айта алмаймыз. Қызу тартыс волейбол алаңында да жүріп жатыр. Қыздар мен жігіттер бір уақытта сынға түсуде. Қатар ұйымдастырылған екі ойында қызықты. Көрермендер біресе ер азаматтардың, біресе нәзік жандылардың сайысын тамашалауда. Бұл Айыртау ауданы мен жарыс иелері арасындағы кездесу. Волейбол олимпиадалық жүйе бойынша өтуде. Сондықтан командалар үшін қалай да болсын жеңіске жету қажет. Әзірге құрамалар тең түсуде. Плодотворный сезон провели. Жарысқа мықтап дайындалдық. Айыртауда өзіміздің лигамыз бар. Оған 12 бірдей команда қатысады. Үздік дегендерін іріктеп, ақбидай ойындарына әкелдік. Қазір алаң иелерімен бақ сынасудамыз. Араларында қалалық лигада өнер көрсетіп жүрген волейболшылар бар. Сондықтан оңайға түсіп жатқан жоқ. Жеңісті қолдан бермеуге тырысамыз. Дене шынықтыру, сауықтыру кешенінде де волейбол ойынна. Мұнда да Мағжан Жұмабаев ауданның командасы өнер көрсетуде. Бірақ кәсіби емес, әкім аппараты мен қоғам өкілдерінен құралған құрама. Қарсыластары өзге ауданның атқамінерлері. Жолдастық кездесу болса да, волейболшылар жеңімпаз атануға тырысып бағуда. Мемлекеттік қызметшілердің дайындықтары жақсы. Сондықтан да кімнің жеңіске жететінін айту қиын. Мемлекеттік орган басшылары әр апта сейсенбі, бейсенбі күні осында сағат 8-ден бастап волейбол ойнайды, баскетбол ойнайды, футбол тағы да ойнайды. Осындай дайындалған арқасында осындай жақсы ойын бүгін өтті бізде. Қарсыларымыз жақсы болды, бірақ достық жеңді. Жарыстың екі күні артта. Жартылай финалға шыққан спортшылардың есімдері белгілі бола бастады. Енді ақбидай жазғы спорт мерекесінің салтанатты ашылуы. Алаңға жалауларын желбіретіп, қолдарына түрлі түсті шар ұстаған аудан өкілдері шығып жатыр. Әрбір құраманың сапында есімі барша терескеліктерге жақсы таныс спортшылар бар. Олар кезінде дәл осындай додаларда көзге түскен, ал қазір өңірімізді ел және әлем біріншіліктерінде таныстырып жүр. Бір сөзбен айтқанда, тарихы 80-ші жылдан бастау алатын ақбидай талай спортшыға трамплин бола білді. Осындай спартакиадаларда ауылдағы жас таланттар, болашағы бар спортшылар байқалады. Топ жарын үлкен аренаға жолдама алады. Бүгінгі спартакиадаға облыс ел атын шығаратын спортшылар шығады деп сенемін. Спорттық мерекенің ашылуына Мағжан Жұмабаев ауданының тумасы Славян Базары 2019 халықаралық байқауының гран-при иегері Әділхан Макин де ортақтасты. Ол әрдайым қолдау танытатын жерлестерін құттықтап, ән шашу сыйлады. Шара ауқымды концерттік бағдарламаға ұласты. Аудан тұрғындары мен қонақтары әндерді тыңдап көңіл көтерді. Ал ертең олар өз спортшыларына жанкүйерлік етпек. Мен осы Булаевтан ұзымын. Бәрі жақсы, мен ұнайды бәрі. Келеміз ертең, балармен, семьямен келеміз. Көңіл күйіміз жақсы, қуаныштымыз. Өздеріміздің сол Мағжан Жұмабаев ауданының жанкүйеріміз. 15 спорт түрінің мықтылары екі күн бойы сынға түсті. Жеңімпаздардың есімдері бүгін шілденің 20-сы белгілі болды. Терескеліктер қысқа қамдануды бастады. Өңір тұйықтарында көмір белсенді саудаланып жатыр. Жерле жұртшылықтың қара отынға деген қажеттілігі 385 мың тоннаны құрайды. Оның 10% бүгін дайын. Тағы 38 мың тонна қорда бар.
көмірдің бағасында өсім байқалмайды. Мәселен, екі бастыз бен майқұба құны 8,5 мың және 9,5 мыңнан басталса, сапасы жоғары деп саналатын қара жара мен шұбар көлдің тоннасы 12,700-13,000 теңгеге сатылады. Шілденің бірі республика бойынша дәстүрлі мектепке жол қайырымдылық акциясы басталды. Екі апта ішінде қалалық бюджет есебінен 68 балғынға материалдық көмек көрсетілген. Аз қамтылған жанұялардың бүлдіршіндерін мектепке даярлауға жеке кәсіпкерлер, екінші деңгейлі банктер мен түрлі ұйым өкілдері де септеседі. Мұндай жәрдем 30 қыркүйекке дейін жалғаспақ. Осы уақыт аралығында 10 мыңдай теріскейлік балғында кеңсе тауарлары, сөмке және мектеп формасында керек жарақпен қамту жоспарлануда. Петропавлда алғаш рет асқазанның шнуттық отасы жасалды. Ол семіздіктен арылуға мүмкіндік береді. Небәрі екі күннің ішінде мұндай лапароскопиялық ота 6 адамға істелді. Оны елордалық маман Орал Оспанов арнай келіп жасады. Оның айтуынша операция пациенттің асқазанын кішірейтеді. Осыдан кейін адам бір айдың ішінде 3-8, ал 3-4 айда 30-35 келіден арылады. Өңірге итальяндық саяхатшы Эцио Виберти келді. Ол теріскейге Алматыдан кәдімгі велосипедпен жеткен. Азамат жолға 20 күн уақыт жұмсапты. Солтүстік қазақстандықтар мейманды құшақ жая қарсы алған. Бірі оған жатын орын ұсынса, екіншілері асқа шақырған екен. Қазақтың ұлттық тағамдарының дәмін алғаш рет татып көрген саяхатшы оған жоғары бағасын беріп отыр. Эцио Виберти Петропавлда шілденің 18-ге дейін болды. Кейін велосипедіне мініп Мәскеуге аттанды. Құлагер хоккей клубы кезекті маусымға дайындалуда. Жергілікті хоккейшілер жаттығуларын шілденің бірі бастаған. Олар алдымен тренажерлық залда және жасыл алаңда жаттыққан. Ал осы сәрсенбі мұз айдынына шықты. Биыл клуб құрамында азынаулақ өзгеріс бар. Команда сапына 6 шабуылшы, 2 қорғаушы және қақпашы қосылды. Айта кетейік, құлагерліктер тамыз айының 18 мен 24-ті аралығында сарапқа салынатын ел кубогында бақ сынайды. Бәсеке Алматы қаласында ұйымдастырылмақ.